Bismillahirrahmanirrahim ve salatu selamu ala Resulillah. Allahumme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima 'allamtana ve zidna ilmen ve tuqan ve amelen ve ihlasen ya rabbel alamin. Biz Riyadu Salihin'in Nuskatul Muttaqin şarhını okuda arqara jalgastıramız. Taqvalık babının soñğı hadisi. Bismillah. 5-nji hadis taqvalık babındağı en soñğı. An Abi Umamata Sudey ibn Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem yahtubu fi hajjatil wada' fa qala Abu Umama Sudey ibn Ajlan al-Bahili degen Allah odan razı olsun sol kisi bulay dep aytadı Allah elçisinin Allah'ın oğan salavat meselem bolsun qoştasu qajılığında Вағыз айтып, былай деп айтқан естідім дейді. Фақала иттақулла, Алладан қорқыңдар деп айтты дейді. Вассалу хамсакум, бес вақыт намаздарыңды оқыңдар. Васуму шахракум, және де айларында ораза ұстаңдар, яғни Рамазан айында ораза ұстаңдар деп айтты дейді. Ваадду заката амвалikum, және де mal dünyalarının zeketin berinde de aytı. Ve ati'u umara'akum. Yine de emirçilerine boy ısınınlar de aytı deydi. Tadhulu cennete rabbikum. Rablarının cennetine kiresinde de aytı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani aldağı nerseler aytı. Birinci Allah'dan korku. Ekinci жана айтқанымыздай 5 вақыт намаз оқу, 3-ші ораза ұстау Рамазан айында, 4-ші жана мал дүниенің зекетін беру, 5-ші әміршілерге, басшыларға бой ұсыну. Осы 5 нәрсе орындалған жағдайда арабларының жәннатына кіріңдер деп отыр пайғамбар сөзі. Бұл хадис Термизиде риwayat etilet namaz kitabının sonunda. Endi qoştasu qarjılığı dep aittik jana hadiste. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem soñğı alğaşqı äri soñğı ülken qarjılığında osı vağız nasihatını aytqan eken. Endi bul hadisten alatın qanday payda bar bizge? Birinci Осы амалдарға, осы жаңа айтқан аталған 5 амалға әрдайым соны ұстану, сол нәрсеге бекем болу, ол Аллах Тағалаға деген тақуалықтың белгісі болып есептеледі екен. Және де тақуалық дегеніміз Алладан қорқу, Алладан абайлау дегеніміз дейді. Ол жәннатқа апаратын жол және де сол жәннатқа кірудің шарты болып есептеледі. Адам баласы тақуалықпен ғана, тақуалықпен Алладан қорқумен шынайы мүмин болу арқылы кіреді да жәннатқа. Алланың мейірімі арқылы. Міне сондықтан да жәннатқа кірудің шарты ол тақуалықтың болуы. Ал енді тақуалық дегеніміз не деп отыр? Тақуалық дегеніміз жаңағы айтқанымыздай аталған 5 нәрсе екен. Міне сол нәрсе орындалатын болса Onda adam balası cennetka kiret deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytıp jatır. Jäne de din jalpı dünya tirşiliginde istiqoma, yani bir betkeylikte bolu, bir turaqtılıkta bolu dinde. Jalpı qoşulukta bolsun. Keyde namaz oqıp, keyde tastap ketip, keyde bir künä istemey jürip, keyde künäga belşesinen batıp ketip dinde tұрақты болмау ол дұрыс емес та. Сондықтан әрине адам баласы қателеседі, күнә істейді, қателесіп қалуы мүмкін, жаңылысып қалуы мүмкін, бірақ бірден есін жиып істей қою керек. Алла Тағалаға тәубе ете қою керек. Енді сол истиқома деген нәрсе бұл дінде жүрген кезде дінде тұрақты болу керек. Тұрақтылықты ұстану. Міне осы нәрсе ақыретте адамның құтылуына себеп болады екен. Ақыретте адамның құтылуына
Осы дин, осы дүниеде дінне тұрақты, дін жалпы дін дінде болсын, дүниесінде болсын тұрақты болатын болса, онда ол адам ертең ақыретте құтылуына себеп болады. Және де бұл хадистен алатын тағы бір пайда басшыларға, әміршілерге бой ұсыну. Өзінің жұмыс орнында болсын, басқа да мемлекеттік басшылықта жүрген адамдар болсын, жалпы соларға бой ұсыну. Ол мемлекеттің бекіткен заңдарына, заңдарын құрметтеу, әрі соған бағыну, ол біздің дінімізде болып есептеледі. Тақуалықтан болып есептеледі, тақуалықтан. Сіз Аллаға бағынған болып есептелесіз да. Енді мынандай нәрсе. Бірақ басшыларға бой ұсынудың шарты. Олар, сол басшылар қол астындағыларды Аллаға қарсы келетін нәрсеге бұйырмау керек. Аллаға қарсы келетін нәрсеге бұйыратын болса, оларға бой ұсыну жоқ. Ол пендедерге, ол басшыларға бой ұсыну жоқ екен. Сондықтан да пайғамбарымыз ислам бір хадисінде айтады: "Ла таата ли махлуқин фи маасиятил халиқ". Яғни, жаратушыға күнә істеуде, жаратушыға қарсы келуде жаратылысқа бой ұсыну жоқ дейді. Яғни, қандай да бір жаратылыс, қандай да бір адам Аллах Тағалаға қарсы келуге шақырып жатса, оған мұсылман адам бой ұсынбайды. Ондай кезде бой ұсыну жоқ. Тіпті ол басшы болсын, кім болса да. Сондықтан, ал енді жай мұбах нәрселерде, дүние істерінде, жалпы енді харам болмаған Аллах Тағалаға қарсы келетін нәрселер емес жағдайда басшыға бой ұсыну керек. Мысалы, жұмыс орнында бір басшы болады әрқашанда, директор болады бір жерде, бастық болады. Мен соған дүние істерінде шаруаңа байланысты айтқан нәрселеріне бой ұсыну қол астындағы адамдарға керек екен. Міне осындай біздің бүгінгі хадисіміз, бұл хадистен алатын нәрсе, яғни бұл істердің барлығы тақуалықтан болып есептеледі. Сондықтан Алла Тағала біздің тақуалығымызды бекем етсін, шынайы тақуа болған құлдардың қатарынан қылсын. Субханакаллаһумма бихамдика нашһаду ан ла илаха илля анта настағфирука ва натубу илайка.